Саламатсыңдар ма окуучулар? Бүгүн сабакта 2023 жылғы облыстық олимпиаданын эсебин талдайтын боламыз. 10 сыныптар үшін. Биринчи эсеп Максвелл дискісінің қозғалысын қарастырайық. Массасы үлкен M және радиусы үлкен R диск, радиусы R болатын білікшеге орнатылған. Білікшенің дискіден шығып тұрған бөлігінің массасы M-ға тең, және осы білікке оралған жіптер арқылы диск штативке ілінген. Диск төмен қарай түскен кезде жіптер тарқатылады, диск шыр айналады. Одан кейін диск шиыршықталады және жіптер оралады. Бастап қалпына оралады. Түскен және көтерілген кездегі үдеуді анықтауымыз керек. Міне суретте көрсетілген Максвелл маятнигі екі жіпке бекітілген. Және ол төмен түседі и біраз уақыттан кейін қайтадан жоғары көтеріледі. Сол төмен түскен кездегі және жоғары көтерілген кездегі үдеуді анықтауымыз керек. Енді бұл жерде бір ескере кететін жағдай, екі жағдайда үдеу бізде бірдей болады. Так, Максвелл маятнигі үшін біз мынандай тең жүрсек, иә. Ілгерілемелі қозғалыс үшін MA тең болады MG азайту 2 та. Екі жіп берілген, екі жіптің келу күші T-ға тең, сонда барлығы 2 та, иә. И IE тең болады 2 та R-ға тең болады, иә. Себебі мына арақашықтық бізде R-ға тең. Так, енді бұрыштық үдеу мен сызықтық үдеудің арасындағы байланыс А бізде тең болады, E R-ға тең болады, иә. Осы жүйені шешуіміз керек. Енді осы теңдеуді өзіміздің теңдеумен байланыстыра келе есеппен. Та бізде M-нің орнында M плюс үлкен M бар, иә. Так, А тең болады M плюс үлкен M G азайту 2 та. Так, I дегеніміз инерция моменті. Бұл жерде екі диск берілген, иә. Біреуі радиусы 2R, екіншісі радиусы үлкен R, екіншісі радиусы кіші R. Яғни M R квадрат бөлінген 2 плюс кішкентай M R квадрат бөлінген 2. Так, көбейту. Так, бұрыштық үдеу E-нің орнына A бөлінген R-ді қойсақ болады, иә. Тең 2 T R. Так, енді қараңыздар, осы жерде бізде мынандай ереже бар, иә. Есептің шартында берілді. Яғни кішкентай M үлкен M-нен өте кішкентай салыстырмалы түрде, иә. Сол үшін біз мына M-лердің бәрін жоқ деп есептесек болады. Сонда ары қарай теңдеу үлкен M A тең болады үлкен M G азайту 2 та. Так, үлкен M R квадрат бөлінген 2 A. И қараңыздар, мына R-ді арғы бетке өткізсек бөлу болып өтеді, сонда R квадрат болады, иә. Так, тең 2 T. Яғни мына 2 T-ның орнында біз мына мәнді алып барып қоюымызға болады. Так, астына жазайық. M A 2 T бергі бетке плюс болып өтеді, сонда 2 T-ның орнына M R квадрат A бөлінген 2 R квадратты қойсақ болады, иә. Плюс M R квадрат A бөлінген 2 R квадрат тең MG. M-ді бәріне қысқартсақ болады, иә. Так, A-ны ортақ көбейткіш жақшаның сыртына шығарсақ, так, ортақ бөлім беріп жібереміз 2 R-ден, иә. 2 R квадрат плюс R квадрат бөлінген 2 R квадрат тең болады G. Яғни есептің жауабы А тең болады 2 R квадрат G бөлінген 2 R квадрат плюс R квадрат. Міне бізде бірінші есептің жауабы. Так, келесі екінші есеп. Вертикаль цилиндрде бір атымды идеал газ бар. Цилиндр үстіңгі жағынан массасы M және ауданы S болатын поршынмен жабылған. Поршынның үст түнде ұзындығы иілгіш жіп ілініп тұр. Ұзын иілгіш жіп ілініп тұр, иә, мына суретте көрініп тұр.
Газға баяу. Так. Поршын жоғары қарай 2H биіктікке көтеріледі дейді. Газға баяу жылу мөлшері берілді. Жіптің бірлік ұзындығының массасы миуға тең. Атмосфералық қысым берілген. Аштық белгіде есептеп, екіншісі үдеу белгіні, яғни жылу мөлшерін анықтауымыз керек, иә? Так, жылу мөлшері бізде неге тең болды? Ішкі энергияның қосындысы, ішкі энергия мен жұмыстың қосындысына тең болады, иә? Так, біз оны поршынды мынандай биіктікке дейін көтереміз. Тоже аш болады, иә? Бірақ мына жерден бастап оған жіп кедергі келтіріп бастайды, иә? Так, ішкі энергияның өзгерісі бір атомды, значит, 3 бөлінген 2 нью R дельта Т немесе 3 бөлінген 2 так, P2 V2 азайту P1 V1 деп алсақ болады, иә? Так, сәйкесінше V1 дегеніміз басындағы аудан берілген ғой бізге, иә? SH-қа тең. Ал V2 соңғы көлем барлығы неше H болды? 3H болды, иә? 3SH-қа тең болады, иә? Так, P1 ол P0 қосылған бастапқы жағдайда жоғарыдан атмосфералық қысым әрекет етіп тұр. И поршынның қысымы бар, иә? MGS. Ал P2 жоғарыға көтерілгеннен кейін то жоғарыда P0 бар атмосфералық қысым плюс MGS плюс M жіп G бөлінген S, иә? Оже жоғары көтерілгенде жіпте жіптің де массасы бар ғой бізде, иә? Так, енді барлығын орнына алып қоямыз. Яғни дельта U тең болады. Ну, 3 бөлінген 2-ні 1,5 деп жазайық, иә? Так, P2 V2. P2 V2, иә? P2 неге тең? Жақшаның ішінде P0 плюс MG бөлінген S плюс M жіпті M1 деп алып кетейікші. И 3 SH азайту P1 P0 плюс MG бөлінген S көбейту SH. Яғни дельта U бізде тең болады 1,5. Так, жақшаны ашып шығайық, иә? 3 0 SH плюс MG 3 бар, иә? 3 MG S пен S қысқарады, жақсыны ашқанда H қалады, иә? Плюс 3 M1 G H азайту P0SH азайту MGH қалады, иә? Яғни дельта U тең болады. Жақшаны ары қарай ашайық. Так, мына жерде қараңыздар, 3 P0SH, P0SH азайтсақ 2 P0 қалады. 1,5-ке көбейтеміз, сонда 3 болады, иә? 3 P0SH плюс так, 3 MG 1 MGH азайтсақ 2 тағы да 3 болады, иә? 0 3. Так, 3 MGH. Так, плюс 1,5 3-ке көбейтем 4,5 M1GH. Енді қараңыздар, жіптің бірлік ұзындығының массасы мю болса, аптаны жазып қояйық, яғни M1 ол тең болады мю H-қа, иә? Сонда дельта U тең болады 3 P0 SH плюс 3 MG H так, плюс 4,5 M1-ді онына мю H-ті қойсақ, мю G H квадрат болады. Енді жұмысты анықтауымыз керек, иә? Так. Енді қараңыздар, бұл жерде поршын
аш бийиктикке көтөрүлөм дегенче изобаралык процесс болот, э? Ары карай оган жип кийдери келтирип баштайт. Сол үчүн бул эсепти чыгаруу үчүн биз графиктик адисти колдонсак дурус болот, э? Кысымдын көлөмгө тәуелдүүлүгү. Так, басында көлем SH болду, э? Сосын 2SH'ка дейин ол изобаралык болду. Сосын 3SH'ка дейин ол көтөрүлдү. Басында кысым P1 болду. Соңунда P2 болсун, э? Энди ол H'ка көтөрүлөм дегенче, э, изобаралык процесс болду, э? Кысым өзгермейт. И ары карай кысым эмне істеди? Кысым артты го, э? Ягъни сызыктык байланыш болду, э? Так, енді біз білеміз, жұмыс дегеніміз бұл графиктің ауданына тең, ПВ диаграммасында. Так, яғни мына S1 аудан, S2 аудан, иә? Немесе A1, A2 деп жазайық, иә? Так, A1, A2. Осы екі фигураның ауданын анықтауымыз керек. Так, A1 тең болады. P1 көбейтілген. Так, мына арақашықтық бізде 2SH'tan SH'ta azaytsak tek SH kalad, ya? A2 teng bolat. A2 de bizge trapeziya belgen. Trapeziyanın audanının formulası P1 plus P2 bölüngen 2 köbeytu mına ara kaçtıkı biyiklik. O bizde SH'a teng. Tak, P1 degen bizde nege teng et? 0 plus MG bölüngen S. SH'ı kuvvetsek 0SH plus MGH bulad, ya? Tak, A2 ten bulad. Nu, bir-birine katnasını alsak 0.5 koy, ya? 0.5 jakşan satına çıkarsak 0.5 SH'ı çıkarak, ya? Jakşan satına. Tak, 0 plus mg bölüngen s plus 0 plus mg bölüngen s plus m1g bölüngen s. P2 osuğan teñe mine. Tamam, mına bizde P1'ge teñe. Endi 2 P0, 2 mg, a, to есть мынакта, э, 2 mg bölüngen s bolat, ya? 0.5'ü көбейтсек, ол жойылып кетет та. Так, сонда 0SH плюс MGH плюс 0.5. Так, M1-дің орнына біз не қойсақ болады? M1 деген mu H-қа тең, сонда 0.5 mu GH квадрат болды, иә? Энди бүкүл жумуш эки жумуштун кошумчасына тең. Эки жумушту бири-бирине кошатын болсок 2P0SH плюс 2MGH плюс 0.5 mu GH квадрат. Энди жылуу мөлчери бизде тең болот. Дельта U деген неге тең? 3. Так, 3P0SH плюс 3 MGH плюс 4.5 mu GH квадрат плюс A, ya? 2P0 SH плюс 2 MGH плюс 0.5 так mu GH квадрат. Яғни Q тең болады. Бәрінде 5 бар ғой, ya? Шақшан сыртына шығарсақ P0H, P0S, то есть, плюс MG, плюс mu GH деген формула шығады. Так, бұл бізде қорытынды формула, екінші есептің жауабы осыған тең болады. Так, келесі бізде үшінші есеп, ол 11-ші сыныптың есебімен қайталанады, сондықтан үшінші есепті 11-ші сыныптың есебін талдаған кезде қарастыратын боламыз, иә?
Так, енді 9 сыныптың 4-ші есебі мен 10 сыныптың 4-ші есебі бірдей есеп, иә? Кеше біз 4 9-ші кластың 3 есебін талдаған болатынбыз. Так, енді міне 4-ші есебі. Так, мына бізде альфа 1, альфа 2, иә? Беттаны анықтауымыз керек. Так, призмаға байланысты бізде дайын формула бар жалпы. Сол формуланы келтіріп шығарайық, иә. Енді қараңыздар, бұл жерде альфа, мына бұрышты былай алайықшы, иә. Альфа 1 дегеніміз бетта 1 плюс мына жерде x деп алайық, иә. И былай алсақ болады тағы да, иә. Мынаны x 2 деп алсақ болады, x 1 деп алсақ болады, иә. Сонда x 1 бізде тең болады. Альфа 1 минус бетта 1. X 2 тең болады. Альфа 2 минус бетта 2. Так, ары қарай. Енді бізде мына жерде мынандай үш бұрыш болып тұр ғой, иә. Так, мынау бізде x 1, мынау x 2 и былай жалғасқан, иә. Мына барлығы 180 градус қой, иә. Мынау бізде d бұрыш. И мына бұрыш бізде неге тең? 180 минус x 1 плюс x 2-ге тең, иә. Бөлек жазайық оны. Оны біз қандай да бір y бұрыш деп алайық, иә. Так, мынау бізде y бұрыш болсын, иә. Яғни y бұрыш бізде тең болады. X, то есть 180. 180 азайту x 1 азайту x 2. Так, енді сонда d бізде тең болады. 180 азайту y. И y-тің орнына сол мәнді қоятын болсақ, 180 азайту 180 плюс x 1 плюс x 2. Яғни d бізде тең болды. x 1 мен x 2-нің орнына мәндерді алып келіп қоямыз. Альфа 1 минус бетта 1 минус альфа, плюс альфа 2 минус бетта 2, иә. Так, бұл бізде 4-ші есептің бірінші жауабы, иә. Сәуленің d ауытқу бұрышын анықтауымыз керек. Так, енді екіншісі. Түсу бұрышының жалғыз a1 тең a минимум мәнінде сәуленің ауытқу минимал және d минимум мәніне тең болады. Осы а минимум және альфа минимум және д минимум мәндерін омега және n арқылы өрнектеуіміз керек. Так, есептің екінші бөлімі бұл бізде. Так, қараңыздар, бізде минимал мән қай кезде болады? Альфа 1 мен альфа 2 минимал болған кезде альфа 1 мен альфа 2 бір-біріне тең болады. Яғни бетта 1 мен бетта 2 тоже бір-біріне тең болады деген сөз, иә. Так, мына графиктен көрініп тұр ғой, иә. Мынау омега, мынау омега, мынау омега тоже, иә. Яғни омега бізде тең болады бетта 1 плюс бетта 2. Немесе екеуі бірдей болса, так, бетта 1 мен бетта 2 бір-біріне тең болса, бетта 1 тең болады омега бөлінген 2-ге тең болады, иә. Так, ары қарай. Так, енді бізде мынандай заң бар, иә. Снеллиус заңы, яғни синус альфа 1 тең болады n, то есть n синус бетта 1. Біз айттық, яғни бізде мынандай ереже берілді, иә. Альфа 1 тең альфа минимум болды, иә. Альфа 1 альфа минимумге тең болғанда бізде минималды д минималды мәнге тең болады, иә. Енді біз бұл жерде альфа минимумды анықтайтын болсақ, яғни синус альфа минимум тең болады n синус
Ал бетта 1 деген бул омега бөлүнгөн 2 тең, э? Сонда так, булай жазайк. Альфа минимумда м деп жазайк, э? Так, арк синус. Arc sinüs n sinüs omega bölüngen 2. Yani alfa minimumdan tart ya. Alfa minimumun manı olsan değil. Yine da minimumdan tartmamız gerek ya. Tak karanızlar. Eğer beta 1 plus beta 2 mi bu omega'a teng bolsa ta bizde mana birinci setin cevabı çıktı o ya. Mine birinci setin cevabı. Yani da minimum teng bolat 2 a minimum minus beta 1 beta 2 2'nin qosuntısı omega'ga teng omega deb yazsak bolar ya. Tak, endi da minimum teng bolat 2 arc sinus n sinus omega bölüngen 2 minus omega. Так, міне, есептің екінші бөлімін анықтадық, иә? Омега және n арқылы альфа минимум мен д минимумды анықтадық. Так, енді ары қарай есептің үшінші бөлімі. Атмосферадағы су дұрыс алты бұрышты призма түрінде кішкентай мұз кристалдарын құрайды. Күн сәулесі осы кристалдар арқылы өткенде гало деп аталатын оптикалық құбылыс пайда болады. Бұл кезде күннің айналасында екі жарық сақинасы пайда болады. Мұздың сыну көрсеткіші берілген. Осы сақиналардың бұрыштық радиустарын табыңыз дейді. Яғни есептің үшінші бөлімі. Осы сақиналардың бұрыштық радиустарын анықтауымыз керек. Так, қараңыздар, гало сақинасы пайда болу үшін бізде мынау омега бұрышы, иә? 60 немесе 90 градус болу керек. Сол кезде бізде гало сақиналар пайда болады. Және мынау ауытқу бұрышы бізде минимал мәнге ие болу керек. Біз жаңа минимал мәндерін анықтадық қой, иә? Так, яғни былай жазайық. Омега 1 тең 60 градус. Екі жағдай үшін қарастырайық. Омега 2 тең 90 градус. Яғни то есть до минимум. Так. Да минимум бізде формуласы қалай болды? 2 арк синус n синус омега бөлінген бірінші жағдай деп. Омега 1 бөлінген 2 болсын, немесе 30 градус деп алсақ болады, иә? Минус 60 градус. Да, яғни барлығын есептегенде the minimum 1 тең болады 21,8 градус. Енді екінші жағдай. The minimum 2 тең болады 2 арк синус n синус. Так, омега бөлінген 2, омега 90-ға тең, 2 бөлсе 45 градус, минус 90 градус. Яғни the минимум 2 бізде тең болады. Барлығын есептегенде 45,7 градусқа тең болады. Так, яғни екінші бөлімінің есебі шықты, иә? Так, ең соңғы сұрақ. Гала сақиналарының ішкі жағы қызыл, ал сырты күлгін. Қызыл және күлгін сәулелер үшін мұздың сыну көрсеткіші туралы не айтуға болады дейді. Мына жерде екі есепті де n-нің орнына 1,31-ді қоямыз, иә? Так, енді қараңыздар. Қызыл сәуленің сыну көрсеткіші күлгін сәуленің сыну көрсеткішіне қарағанда аз болады, иә? Яғни күлгін сәуленің сыну көрсеткіші көп болады, сондықтан бізде осындай құбылыс пайда болады. Так, бұл бізде соңғы есеп. Есептің барлығы шықты. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.